Assalamu alaikum, kalaysızlar. Bugün tender jasa komandası kasipkerler ortasın kuruğa Burabay'a attandı. Allah birtse kettik Burabay'a. Her adam özünün ülesin kosu kadar su gerek. Kez gelen adam ne alam emes, ne berim de umutulsa, sol orta mıhtı bulur. Bugün bir manızda takırıptı kozağımız gibi otur. O bizde Мың Батыр. Мың Батыр деген кімдер? Мың Батыр деген не үшін? Неге батырдың рухын біз көтеріп жатырмыз, қозғап жатырмыз? Өтірге емес, соңғы уақыттарда біраз уақыт болды да, көптеген адамдардың негізгі мәселесі тапырлаумен жүру. Дұрыс орта таба алмау, қасына керек команда жинай алмау. Бұл әрбір қазақтың бір негізгі мәселесі болып тұр. Өз басында команда жинау үшін біраз жылдар кетті десе де болады. Дұрыстап сол жолдарда жұмыс жасау үшін, сол жолдарда жақсы еңбек ету үшін қасымызда бір мықты адамдарды көргіміз керек. Аллаға шүкір, еңбектің арқасында 16 сағаттап еңбектеніп жүрген арқасында өзімізге керек команданы жинай алдық. Қазақстанның 17 қаласынан осы Мың Батыр деген орталықты құрылды. Бұл Мың Батыр дегеніміз тендер саласының мамандары. Біз құрып жатқан Мың Батыр ол тек қана тендердің төңірегінде тема жасап жүрген адамдар. Енді қараңыз, Мың Батыр сізге не үшін керек? Сіз кәсіппен айналысқыңыз келеді. Бір кәсіпті дөңгелетіп аяғына дейін жеткізгіңіз келеді. Бірақ қасыңыздағы пессимист достарыңыз де көмек бере алмай жатады. Бастап жатсаң, қоя сал, тастай сал, апармай қой, қолымнан келмейді деген. Бізді қоршайтын адамдардың барлығы бізге жаны ашығаннан бізді қолдап тұрмыз деп ойлайды. Бірақ олар біздің негізгі талантты сындырып жатады. Осы себепті біз әр қалаға Мың Батыр орталығын, жоқ дегенде бір қалада 117 қала 1700 батырды жинағымыз келеді. Бұл жерде нақты бір мықты рух алған батырдың рухы қалған қыз бен жігіттер керек. Сол үшін біз іріктеп Мың Батырға өткізіп, Мың Батырда басқаша формат дайындап жатырмыз. Бұл Мың Батырлықтар оңай беріле қоятын адамдар емес, оңай шағылатын жаңғақ болмайды. Бұлар бір-біріне селбесіп, бір-біріне демеу беріп, бір-біріне қол ұшын беріп, бір-бірі үшін аяғына дейін барып жүрген адамдарды біз Мың Батырлықтар деп жатырмыз. Бұл Мың Батырды негізін қалауда әр түрлі адамға әсер етіп жатыр. Біз қалай Мың Батырды қаладық, сол кірген адамдардың барлығын маңайы әсер етіп солар өсуде. Оған сенбеген адамдар енді сеніп келуде. Бұл адамдарға өзгеріс беру. Мың Батыр дегеніміз сүйретіліп жүретіндердің де жері емес, айтайын. Бұл рухы мықты, намысын бермейтін, намысты қазақтың қыз бен жігіттерінің жүретін жері.